Салық төлеушілердің назарына 2015 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап бюджеті классификация коды қысқартылады. Олардың саны бүгінгі күні 208 болса, жаңа жылдан кейін 89 болмақ. Осылайша азаматтар келер жылдан бастап жаңа заңнамаға сәйкес салық төлейтін болады. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Салық заңнамасына өзгертулер мен толықтырулар енгізілуде. Яғни Қазақстан Республикасы қаржы министрінің 30-шы қыркүйектегі бұйрығына сәйкес елімізде болашақта бюджеттік классификация коды қысқартылатын болады. Айта кету керек, аталмыш заң келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап өз күшіне енбек. С 1 января 2015 года будет... Келер жылдан бастап 208 бюджеттік классификация кодының 119-ы қысқартылатын болады. Бұл 57% құрап отыр. Мұндай жаңашылдық біздер үшін де салық төлеушілерге де оңтайлы. Осыған дейін еліміздің азаматтары 208 бюджеттік классификация коды бойынша түрлі салықтарын төліп келсе, енді ол 89-ға қысқарады. Мемлекеттік кіріс басқармасының мамандары бұл жаңашылдық заңды және жеке тұлғаларға тиімді екенін айтып отыр. Полную информацию можете получить на жаңа заңнамаға қатысты ақпараттарды тұрғындар www.salgh.sko.kz, www.petropol.kz немесе www.sko.gov.kz сайттарынан біле алады. Және біздің мекен жайымызға келіп 202-ші кабинеттегі мамандарымыздан сұрастыруға болады. Сондай ақ 46-80-24 телефон нөміріне хабарласуға болады. Менің әріптестерім барлық сұрақтарыңызға жауап береді. Самат Хайырденұлы, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.